Кез келген бойдағы жігіттің арманы әдепті де ақылды, иманды да ибалы, қабағы ашық, тамағы дәмді, қолынан іс келетін, бала таба алатын, тапқанын баға алатын қызға үйленгісі келеді екен. Енді ондай қалыңдық қайдан табам десеңіз, әлбетте өмірден көрген, білгені, естіген, түйгені көп. Аталарымыздың айтқан нақылдары мен қалдырған өсиеттеріне құлақ түргеніміз абзал екен. Ал ол кісілер былай деп кеткен: бір қыз жерге қарайды, бір қыз өрге, қайсы соның татиды үздігерге. Басыңды көп қатырма, байғұс жігіт, анасын көр алдымен, қызды көрме деген екен. Анасын көріп, қызын алып, аяғын көріп, асын іш деген мақал бар. Бұл мақалдың астарында былай: себебі қыздың ақылды, әдепті, тәрбиелі болып өсуі анасына байланысты делінген. Өйткені ол үнемі анасының қасында жүріп, оның үлгі өнегесін, ақыл парасатын, тәлім тәрбиесін көріп өседі. Ал ыдыс аяқ кір қожалақ болса, қонақ ас ішуден жиіркенеді, ішіндегі астың тазалығынан күмәнданады. Демек, бұл ана мен оның ұстаған ыдыс аяғы бойжеткен қыздың тазалығының өлшемін білдіреді екен ғой. Аталарымыз осылай өсиет қалдырған. Осы өсиетті әлі күнге дейін мына қыз қатын болады, мына қыз қатын болмайды деп сырттай томпышып жүрген бойдақтарға жіберіп қойыңыздар. Мүмкін септігі тиіп қалар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.